Шотландиялық велотриалистің бұл видеосы ғаламторда 65 миллионнан астам қаралым жинаған. Дэнни Маккаскелдің бұл хоббия оны адам сенгісіз трюктерді жасалмен қатар үлкен танымалдылыққа әкелді. Қазір ол тек осы хоббиімен ғана айналысады. Негізгі табысы да осыған тікелей байланысты. Дэннидің велотуындыларын кәсіби режиссер камераға түсіріп ғаламторға жүктейді. Максималды қаралымдар арқылы айлығы есептеледі. Көзге оңай көрінетін трюктер үлкен еңбекті талап етеді, дейді өзі. Алдымен 100 рет құлап, сүрініп, кейін дайын бейне өнім көрермен назарына ұсынылады. Қазір велотриалист велотұлпарымен бір сәтке де айырылыспайды. Биыл ол жаңаша әдістерімен жаттығу жасауға кірісті. Жапондықтар да спортпен шұғылданады, тек олардың бағыты мүлдем басқа. Сағат таңғы 6-та жапон шіркеуінің есіктері ашыла салысымен 5000-ға жуық тұрғын шіркеудің ішкі ауласына жүгіріп кіреді. Осылайша тарихы 16-шы ғасырдан бастау алған шара биыл да жалғасын тапты. Мақсат мәре сызығына бірінші болып келу. Сәйкесінше 230 метрге жүгіретін қатысушылар биылғы жылдың жеңімпазы атануға асығады. Юсуке Куроги аталмыш байқауға 13-ші рет қатысып, 100-ден жүйрік болып бірінші мәрте танылды. Шаршап, шалдығып, әр демалысты аңсап жүрсіз бе? Америкалықтар шаршау синдромын зерттеумен айналса бастады. Қазіргі таңда 2,5 миллион америкалық аталмыш дертпен күресуде. Зак Уолт солардың қатарында. Осыдан бір шама уақыт бұрын ол кәсіби түрде спортпен шұғылданған. Ал қазір сәл қозғалса шаршап қалатын байқап, мамандардың кеңесіне жүгінген. Осы күндері зерттеу әлі жүргізіліп, оның нақты нәтижесін шығару қиынға соғады, дейді неврологтар. Басты себеп ағзадағы оттегінің жетіспеушілігі болуы әбден мүмкін. Меган Маркл мен Гарри ханзадасының корольдік лауазымынан бас тартуы жұртшылықты таң қалдырғаны рас. Енді олардың Тюссо мұражайындағы фигуралары да басқа отбасы мүшелерінен бөлек тұратын болды. Мұражай қызметкерлерінің айтуынша дәл осы екі фигура келушілердің көзайымына айналып қызығушылығын арттырды. Ал лондондықтар болса мұндай шешімді құптамайды.